Хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы және Жанбота Сәрсенбаева. Қазақстандық жұмыс берушілердің қызметкерлер алдындағы жалақы қарызы 1 миллион 700 мың теңге. Оның 75% банкротқа ұшыраудың азақ алдында тұрған компаниялардың үлесінде. Енді осы қарызды дер кезінде өндіру ісін жауапты министрлік қолға алады. Ол үшін арнайы заң жобасы мәжілісте қаралып жатыр. Егер ол қабылданатын болса, еңбек инспекторларының шешімі сот шешімімен теңестірілуі мүмкін. Сондай-ақ жұмысшылардың құқығын қорғауға да басымдық беріледі. Мәселен, бүгінде ел экономикасында 6600 жалдамалы қызметкер 165 000 тұрақты жұмыс істейтін кәсіпорындарда еңбек етеді. Алайда еңбек келісімінсіз қызмет істеп жүргендер бар. Сала басшысы Бердібек Сапарбаевтың айтуынша, бүгінде елімізде 1000-дай адам еңбек шартынсыз жұмыс істейді. Олардың санын азайту үшін еңбек шартын жасаңыз акциясы қолға алынған. Мемлекет басшысының берген тапсырмасы, мынау ең төменгі деңгейде жалақы алатын қызметкерлердің жалақысын көбейту. Осы шараның нәтижесінде қазіргі таңда 184 мың мынау кәсіпорындарда 958 мың қызметкерлердің жалақысы өсті. Ендігенде міндет әкімшіліктерменен мынау кәсіподақ бар, жұмыс берушілер бар, солармен бірігіп осы жұмысты арман қарай жалғастыруымыз керек. Жыл сайын жалақы ең кем деген кезде инфляцияның деңгейінде көбейтілу керек. Мамыр айында көпбалалы аналарға пәтерлер беріле бастайды. Жергілікті әкімдіктер жүзеге асыруы тиіс жұмыстарға келер айда қаржы бөлінбек. Қазір бюджет жобасы талқыланып, ұсыныстар қабылданып жатыр. Әрбір көпбалалы отбасыға кемінде 60 шаршы метр баспана тиесілі болады. Естеріңізге сала кетейік, биыл елімізде 4 және одан көп перзент тәрбиелеп отырған әлеуметтік жағдайы төмен азаматтар үшін 6000 пәтер берілуі тиіс. Жалпы кезекте тұрғандардың саны 28 000 болғандықтан, қалғандарының өтініші алдағы 3-4 жылда толық қанағаттандырылады. Площадьтің қарайтын болсақ, ол берілетін қазіргі алынатын пәтерлердің бөлмесі 3 бөлмелі кемінде сондай болу керек. Соған байланысты қазір біз барлық әкімдіктерден жобаларды жинақтап жатырмыз. Және жаңа Роман Васильевич айтып кеткенде, майдан осы мамырдан бастап берілетін пәтерлерінде жобаларын сол жаңа параметрлерге байланысты қарастырып отырмыз. Жамбыл облысында биыл нұрлы жер бағдарламасы бойынша 27 тұрғын үй тапсырылуы тиіс. Бұл 2000-ға жуық тұрғынды баспанамен қамтуға үлкен мүмкіндік болып отыр. Қазіргі таңда Тараз қаласындағы жаңадан бой көтерген баспаналар 7-20-25 бағдарламасы аясында азаматтарға ұсынылуда. Алайда Қазақстан Республикасы Ұлттық банкі Жамбыл облыстық филиалының мәліметіне сай, екінші деңгейлі банктерге 141 адам өтініш білдіріп, оның тек 73-іне ғана несие рәсімделген. Бұл өткен жылдан бергі көрсеткіш. Банк қызметкерлерінің айтуынша, үй алуға ниет білдірушілердің қарасы көбейгенмен бағдарлама баяу жүріп жатыр. Оған себеп жалақының төмендігі мен өзге де банктерде қарыздарының болуы дейді. Проблемамыз бізде өте төмен болып тұр біздің төлем қабілеттігіміз. Сол адамдарды айлық төмендеп болып тұр, жетпей жатыр мысалы. Сонымен тағы бір жерде мысалы тағы басқа да кредиттер бар мысалы. Потреб кредит, оларда кейін ай сайын төлеген кезде ол да нагрузка береді. Сол да әсер етеді. Шығыс Қазақстан облысында бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі артып келеді. Мәселен, Жарма ауданының кәсіпкерлері биыл жыл соңына дейін жалпы құны 185 миллион теңге болатын әлеуметтік жобаларды жүзеге асыруға бел буып отыр. Кәсіпкерлер форумында жыл қорытындылар шығарылып, белсенділігімен көзге түскен іскер азаматтар марапатталды. Қазақтың ақбас сиыр тұқымын ұлттық брендке айналдырып, мал басын дүниежүзіне танымал ету. Міне бұл шалабайлық іскер азамат Қуаныш Сүлейменовтің бала кезінен бергі арманы болатын. Қарапайым ауыл мектебінің ұстазы өткен ғасырдың 90-шы жылдары. Қаңырап қалған ауылын қайта түлетіп, шаруашылықты еліміздегі іргелі бірлестікке айналдыра білді. Алғашында 150 бас сиыр сатып алып, 4 адам ғана еңбек ететін. Бүгінде асыл тұқымды ірі қара саны 3500-ға жетіп, 150 ауыл тұрғыны жұмыспен қамтылып отыр.
әлеуметтік жағдай дөтек деп, бір үлкен бір тренажерный зал салып бердік. Ол деген, қазіргі біздің ауылдағы балаларға, жастарға кешкісін барып, заниматься ететін жерлері болып тұр қазір. Оның бәрі тегін. Енді келесі, екіншісі жағдайымыз ол жаңа жылдың алдында. Көп балалы семьяларға, жұмыс істейтін бала шағасы көп семьяларға 4 пәтер ремонттан шығарып, сол семьяларға тегін табыстадық. Қуаныш сияқты елмен жерге жанашыр азаматтардың көбейіп келе жатқаны қуантады. Жылда өткізілетін дәстүрлі жиында өткен жылдың көрсеткіштері сараланып, еңбекте және қайырымдылық шараларда белсенділік танытқан кәсіпкерлер марапатталды. Кәсіпкерлер мен аудан әкімдігі арасында өзара ынтымақтастық жөнінде меморандумдарға қол қойылды. Меморандумдарға қол қойылды. Жалпы сомасы 185 миллион теңгеге. Бұл жаңағы елбасымыздың жаңағы бағыт-бағдарына сәйкес әлеуметтік салаға бағытталатын болады. Өйткені жаңағы аз қамтылған отбасыларға жаңағы әлеуметтік салаға нысандарға бағытталатын болады. Өткен жылы Жарма ауданында экономиканың барлық саласында өнім өндіру көлемі алдыңғы жылмен салыстырғанда 31% артып, 193 миллиард теңгеден асқан. Әсіресе тау-кен өндірісі қарыштап дамып келеді. Шағын және орта бизнестен түсетін салық түсімі 500 миллиард теңгеден асыпты. Биыл да өнеркәсіптен бөлек туризмді дамыту, жол салу, ауыз су тарту сияқты әлеуметтік жобалар жүзеге асып, жаңадан жұмыс орындары көбейеді деген жоспар бар. Болат Көкенайұлы, Медет Өмірханов, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Жарма ауданынан. Теміржол билеттерінің бағасын реттеудің жаңа жүйесі енгізілгелі қазақстандықтар 5,5 миллиард теңге үнемдеген. Бұл туралы Қазақстан теміржолы ұлттық компаниясының өкілдері хабарлады. Айта кетейік, тарифті ретке келтіруге арналған жаңа жүйе өткен жылдың 42 айында енгізілген болатын. Оған сай жолаушы билетті 45 күн бұрын алса, 25% үнемдейтін көрінеді. Бұл әлеуметтік маңызды пойыздарға қатысты, ал коммерциялық бағыттар бойынша жеңілдік 35%-ке дейін жетеді. Ескеретін жайт, жол жүру уақыты жақындаған сайын бағада қымбаттай түседі. 42 айынан бастап, қазірге дейін 1 миллионнан астам жолаушы жаңа тариф бойынша билет сатып алып, компания қызметіне жүгінген. Коммерциялық бағыттар, бұл бағыттар біздің ішімізден шығып отырған бағыттар. Сол себепті бұл жерде де, егер сіз 45 күн ерте алатын болсаңыз, сіз 35%-ға дейін үнемдеп қаласыз қаражатыңызды. Күні жақындаған сайын бұның да бағасы өседі, құны өседі, 35%-дан жоғары да болып кетуі мүмкін. Сол себепті бұл жаңағы динамикалық тарифті басқару бағдарламасы осылай жұмыс істейді. Осы коммерциялық бағыттардан түскен барша қаражат біз өзіміздің мұқтажымызға жұмсаймыз, қажеттілігімізге жұмсаймыз, яғни жаңа вагондар алу үшін, сервис жұмысын жақсарту үшін, жол серіктердің төлем ақысын көтеру үшін және осындай басқа барлық нелерге жұмсаймыз. Мемлекеттік білім беру жинақтау жүйесі арқылы елімізде 4 жыл ішінде 20 мыңға жуық адам депозит ашқан. Оның жалпы құны 16,5 миллиард теңге. Бүгінде 600-ден астам салымшы бағдарламаның игілігін көріп отыр. Олар отандық және шетелдік жоғарғы оқу орындарында өздерін немесе балаларын оқытып жатыр. Депозиттің тиімділігі сол, мемлекет салған қаражатыңыздың үстіне 5-7% мөлшерде сыйақы береді. Бұған қоса банктің пайыздық мөлшерлемесі тағы бар. Қазір елімізде 4-1 қаржы ұйымы осы жүйеге қатысып отыр. Бастысы 10 миллион теңгеге дейінгі салымға мемлекет тарапынан кепілдік беріледі. Бағдарлама операторларының айтуынша, бұл қаражат білім алу үшін жеткілікті. Айтпақшы, депозит рәсімделген азамат грант ұтып алып, тегін оқуға түссе, онда салымыңыз үстіне қосылған сыйақысымен қоса қайтарылады. 5% бұл барлық азаматтардың санаттарын ұсынады, ал 7% дегеніміз ол басымды санаттағы жатсылатын балаларға төлінеді. Ол, яғни, бірінші кезекте жетім балалар, және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар, оның ішінде кәмелет жасқа толған, бірақ 23 жасқа дейін. Екінші кезектегі санат бұл мүгедектер, үшінші ол көп балалы отбасылар, және соңғы санат бұл жан басына шаққандағы табыс азық-түлік себетінің құнынан төмен отбасындағы балалар.
Шымкенттегі мектеп оқушыларының улануына табиғи газ сырататын станциядағы ақау себеп. Бұл туралы қоғамдық денсаулық сақтау комитетінің төрағасы Жандарбек Бекшин мәлімдеді. Оның айтуынша бас айналу, жүрегі айну және ішінара естен тану шағымымен жалпы саны 45 адам дәрігер көмегіне жүгінген. Оның 41 оқушы, қалғаны ересек адамдар. Тексеріс нәтижесінде балалардың табиғи газдан иістенгені анықталған. Ол мектептен 600 метр жердегі газ сарату станциясынан таралған, қазір арнайы мамандар ақау шыққан жерді қалпына келтірді. Женгіл дәрежеде түсті науқастар, оларға детоксикационная терапия жүргізілді, және ата-аналарына осы алаңдап тұрған ата-аналарға психологиялық көмек берілді. Сондықтан бәрі де осындай көмек алғаннан кейін бәрі де үйлеріне жіберді. Қазір әрине олар қазір медициналық бақылауда тұр. Газ қызметінің жұмыскерлері осы газдың шығуын жөндеді. Біздің лабораторияға зерттеу жасадық. Мектептің қасында ешқандай зиянды заттар анықталған жоқ. Ал Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғам өкілдері денсаулық сақтау комитеті төрағасының мәлімдемесімен келіспейтіндіктерін жеткізді. Ынтымақ шағын ауданында болған улану оқиғасының оларға қатысы жоқ екен алға тартты. Десе де тексеру жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Токсикологиялық ауруханаға жеткізілген азаматтарға қазір медициналық көмек көрсетіліп жатыр, дейді жергілікті аурухананың бас дәрігері. Біз түскен 45 науқастың бәріне медициналық көмек көрсетілдік, детоксикациялық ем қолдандық, және симптоматикалық ем қолдандық, және бірнеше науқасқа кислород ем тағайындалды. Ол науқастарының бәріне табиғи газбен уланудың жеңіл дәрежесі деген диагноз қойылды. Санитарлық нормаларға сәйкес метан негізгі 4-ші санаттағы не болып саналатты, және улы газдар қатарына жатпайды. Дегеніміз ол метан деген метанмен улану мүмкін емес. Себебі ол ауадан жеңіл және шыққан жағдайда да ол жерде тек қана жарылыс және от қаупі болмаса түншігу жағдайы болуы мүмкін. Қостанайда заңсыз жолмен автокөлік нөмірлерін сатқан алаяқтардың ұйымдасқан тобы әшкерленді. Күдіктілер бұл әрекеттерін мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы аумағында іске асырып келген. Орындаушы ретінде пысықтық танытып құжат рәсімдеу үшін автокөлік иелерінен ақша талап еткен. Олар жәбірленушіден 35 мың теңге жымқыру сәтінде ұсталды. Полицейлер бұл дерекке халыққа қызмет көрсету орталығы мамандарының қатысы барын жоққа шығармайды. Қазір алаяқтық әрекеті бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Заң жүзінде күдіктілер 4 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Күдікті ұсталған адамдар өздерін кінәсін толықтай мойындап, бүгінгі таңда өздерінің іс әрекеттеріне, жасаған қылмыс әрекеттеріне толықтай өкініп отыр. Көп адамдар өкінішке орай бізде алаяқтықтың жәбірленушісі болады, алайда ондай фактілер жасырып айтпай қалады. Сол сөз жүзінде қалып қалады. Ал өзіңіз білесіздер, ол бізге келіп міндетті арызын жазу керек. Хабарымызды шетел жаңалықтарымен жалғастырсақ, Африканың шығысында ойран салған Идай тропикалық циклоннан қаза тапқандардың саны 215-ке жетті. 100-ден астам адамның тағдыры әлі беймәлім. Құтқару іздестіру жұмыстары жалғасып жатыр. Ал жергілікті биліктің хабарлауынша мерт болғандар саны 1000-нан асып жығылуы мүмкін. Еске сала кетейік, өткен аптада Мозамбик, Зимбабве мен Малави елдерінде табиғат тосын мінез танытқан еді. Дүлей дауылдан Бейра порты қаласының 90% аумағы су астында қалды. 500 мың халқы бар бұл елде су бөгеті жарылған. Салдарынан аймақтағы құрылыс нысандарының тас талқаны шықты. Индонезияның Папуа елді мекеніндегі су тасқыны салдарынан қаза тапқандардың саны 89-ға жетті. Тағы 159 тұрғын зардап шеккен, ал 74 адам із-түзсіз жоғалғандардың қатарында. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше құрбан болғандардың саны артуы мүмкін, өйткені су тасқыны үлкен аумақты шарпыған. Бүгінгі таңда 7000-дай отбасы эвакуациялық орталықтарға көшірілді. Табиғаттың тосын мінезі салдарынан 350 тұрғын үй, 3 көпір, 8 мектеп және инфрақұрылымдық кешендері қираған. Апат орнында 1500-нан астам құтқарушылар жұмыс істеп жатыр.
Қытайдың Шанси провинциясындағы лай көшкіннен қаза тапқандар саны 15-ке жетті. Бұған дейін 10 адам жан құшты деп хабарлаған болатынбыз. Бұдан бөлек 5 тұрғын із-түзсіз жоғалды деп есептеліп отыр. Табиғи апат салдарынан тұрғын үйлер мен жергілікті аурухана лай астында қалды. Жарақат алған тұрғындар дәрігерлердің қарауында. Аймақта құтқару іздестіру жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Американың Айова штатындағы су тасқыннан 3 адам ажал құшты. Аймақтағы ақш қарулы күштерінің штаб пәтері топан су астында қалды. Небраска штатында да әскери әуе базасын су басты. Жергілікті билік өңірдің 16 өзен арнасынан тасып кетті. Техас штатының Хьюстон өңірінде орналасқан мұнай өндіру зауыты 2 күннен бері қызыл жалын құшағында. Өрт сөндірушілер қоймадағы отты ауыздықтай алмай жатыр. Тілсіз жау жексенбі күні тұтанған. Алдын ала мәліметтер бойынша оған резервуардың біріндегі ауытқуы себеп болған. Артынша жалын жанармай мен пластик өндіруге арналған 10 мың тонна мұнай сақталған қоймаға өршіген. Мамандар кәсіпорындағы қызыл жалын әлі бірнеше күнге жалғасуы мүмкін деп отыр. Билік өкілдері көрші мекемелерге өрттен ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ дейді. Маңғыстау облысындағы жаңа өзен қаласында Өзбекстан шаруаларының қатысуымен алғашқы азық-түлік жәрмеңкесі өтті. Хорезм облысынан 6 бірдей жүк көлігі келіп, көкөністерді нарық құнынан әлдеқайда төмен бағада сатылымға шығарды. Мысалы, сәбіздің бір келесі жергілікті сауда нүктелерінде орта есеппен 180 теңге болса, жәрмеңкеде 100 теңгеден берілді. Сондай-ақ жуа 70, алма 250, қызанақ пен қияр 540 теңгеден сатылды. Жәрмеңкеге Маңғыстаудың жергілікті кәсіпкерлері де үн қосты. Сүт зауыттарының өнімдері, ет және өзге де азық-түліктер жұртшылыққа арзан бағада ұсынылды. Базарда жұмыртқаның бір данасы 30-35 теңге төңірегінде болса, мұнда 25 теңгеден сатылды. Арзан күнделікті базар бағасына қарағанда өте арзан. Осылай жәрмеңкенің көп болуын тілейміз. Бұл бізге ерекше, осы амал мерекесінде ерекше бір сый болды деп ойлаймын, осы жұртшылыққа солай деп ойлаймын. Көп бола берсін деп. Сәкімі, мына көршілес Өзбекстан Республикасының Хорезм губерниясы облысына барған сапарында осы екі жақты келісім бойынша биылдан бастап осы шараны қолға алып жатырмыз. Бұл енді жалғасын табатын шара осы облысымызға келіп жатқан. Бұлар енді мына қазіргі нарық бағасынан 20%-ға дейін төмен бағамен сатылып жатыр. Сапалы, қол жетімді. Елордадағы ұлттық музейде Наурыз жаңару нышаны мерекелік шоу бағдарламасы өтіп жатыр. Шара аясында ата-ана қамқорлығынсыз қалған 7 баланың тұсауы кесілді. Мәдениет және спорт министрі Арсанбек Мұхамедиұлы, айтыскер ақын Аманжол Әлтаев, тарихшы Жамбыл Артықбаев сияқты ел алдында жүрген азаматтар рәсімге қатысып бүлдіршіндерге ақ жол тіледі. Бұдан бөлек музей қонақтарының назарына Наурыз жаңару нышаны мерекелік шоу бағдарламасы ұсынылды. Айта кетсек, тұсаукесер қайырымдылық жобасы осымен 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Игі шара келер жылда жалғасын таппақ. Қазақтың ежелден дәстүрі арамдайды. Бізде үлкен белгілі кісілерге бала сол жолын ашылсын, сүрінбесін, осы сол азаматтар сияқты сондай деңгейге жетсін деген тілек қой. Сондықтан бұйыртса бұл балаларды балалар үйінен ертең ата-анасын тапсын, бақытты болсын, елдің үлкен азаматы болсын тілекпен тұсауы кесіледі. Әз Наурызды Павлодар облысы ерекше нақышта атап өтпек. Мерекеге орай 100-ге жуық шаралар жоспары бекітілген. Қазір орталық алаңда бас сахнаны құру жұмыстары жүріп жатыр. Елбасының ұлы даланың 7 қыры бағдарламалық мақаласы мерекенің негізіне айналған. Сол бойынша түрлі ауылдар пайда болады. Мәселен, Жібек жолы ауылында ежелгі сауда-саттық көрініс тапса, Қағанат ауылы 7 үйден тұрады. Олар алтын адам, алма, қар барысы, қызғалдақ, аң стилі деген атауларға ие болып, тақырыпқа сай безендіріледі. Мереке күндері барлық мәдениет ошақтарында концерттік бағдарламалар, музейлер мен кітапханаларда ұлттық құндылықтарды паш еткен көрмелер, спорттық шаралардың кең түрі өтеді.
Наурызда қайырымдылық шараларға ерекше мән беру көзделіп отыр. Биыл әрде болса жаңа қыстың қағары тұр дегендей, дегенмен соған қарамастан біз мерекені мүмкіндігінше көпшілікке арнап жасақтап дайындап жатырмыз. Биыл қалада 100 күйгіз үйтігеміз деп жоспарлап отырмыз, ол бүгінгі күні қол жетімді болып тұр. Және барлық күйгіз үйлерде адамдардың еркін кіріп шығуына және мерекелік дастархандардан дәм татуына барлық жағдайлар жасалады. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алсамаңыздар.